Бәріне сәлем оқушылар, бүгін сіздермен 7-ші сыныптың EXEL кітабының 18-ші бетін талқылайтын боламыз. Каналға бірден тіркеліп, комментарийге рахмет деп жаз, себебі комментарийге рахмет деп жазылғандарға ғана видео көрінетін болады. Сонымен бастадық. Бірінші тапсырма. Communication past and present, яғни әңгіме қазір және өткенде және яғни бұрында және қазір деген мағынада. Енді бірінші тапсырмада сендерге айтады: read the title and look at the pictures. What do you think the text about? Яғни мына суреттерге қара және де мына текст не туралы болмақ дейді саған. Сен былай айтасың: I think the text is about letters or message. Яғни мен ойлаймын, бұл текст хаттар және хабарламалар туралы деп. Сонымен ол дұрыс. Бірде мына жаңа сөздердің аудармасын аударып жіберейік. Бастадық. Telegram machines, телеграм машиналары. Carry pigeon, тасымалдаушы көгершін. Deliver, жеткізуші. Generation, ұрпақ. Entry, кіру. Енді мына тексттерді бірге оқып талқыласақ, иә? Оған дейін екінші тапсырманы орындауымыз қажет екен. Бұл бізде listeningді саған айтады. Мына жерге, бос орындарға қою қажет сөздерді тап дейді. Сонымен бастаймыз. Қазір мен саған тыңдауын беремін, бірге осы тапсырманы орындайық. Бастадық. Жалпы түсінікті, иә, балалар, сендерге енді мына екінші тапсырмада бізде 1-де B болды, 2-де A болды, 3-те D болды, 4-те B болды, 5-те C болды, иә. Енді бірге мына тексті оқып аударып көрейік. Бастадық. Today communication is fast and easy. Қазіргі таңда әңгімелесу жылдам және оңай. But how did people communicate in the past? Яғни қалайша өткенде, яғни бұрында адамдар бір-бірімен әңгімелескен. Read on to learn about the way people shared message 1000 years ago and how it's different today. Яғни мына жерде біз оқиық, адамдар бұрындары 100 жыл бұрын қалай әңгімелескен және де қазіргімен айырмашылығы қандай. 100 years ago, 100 жыл бұрын.
When you think of communication 100 years ago, the first thing that comes to mind is speaking face to face. Яғни сен 100 жыл бұрынғы әңгімені ойлаған кезде бірінші ойға келетін нәрсе ол face to face сөйлесу, яғни бетпе-бет сөйлесу. However, there were other ways to communicate too. Оған қарамастан бұл жерде басқа да әңгімелесудің түрлері болды. People often мына жерде жіберді sent letters by post, and the way they also use a telephone, telegraph machine, and carry pigeons. Яғни адамдар қолданды жіберу үшін хаттарды, почтаменен, олар және тағы да қолданды телефонды, телеграф машиналарын және де жеткізуші көгершіндерді. Тасымалдаушы көгершіндерді. These ways of communication delivered message across long distance, even hundreds of kilometers. Yeah. Besides, a lot of people kept a diary about their lives to share with future generation. Яғни бұл қазіргі кезде, қазіргі жолдар әңгімелесудің жіберу арқылы, яғни жеткізу арқылы хабарламаларды ұзыннан ұзақ арақашықтықтарда ол кезде де осындай болған дейді. Оған қарамастан көптеген адамдар сақтайды күнделіктерін өздерінің бұрынғы өмірлері туралы қазіргі болашақ ұрпаққа дейді. Today, яғни бүгінгі күні қандай екен? Today, the internet deeply changed the way we communicate. Яғни қазіргі таңда интернет тереңінен өзгертіп жіберді әңгімелесудің жолын. People nowadays speak face to face often than they did in the past because they spend a lot of time online. Яғни қазіргі кезде адамдар азырақ сөйлеседі бет-бе-бет, өйткені олар көп уақыттарын онлайнға өткізеді. They share information about their lives on social media. Олар өздерінің информацияларын әлеуметтік желіде бөліседі, дейді, және де посттар арқылы. Also, many people keep a blog or vlog instead of diary, and they send emails instead of letters. Яғни қазіргі таңда адамдар көп блог түсіреді, күнделік түсіреді, сондықтан емейлдер хабарламалар жібереді хаттарға қарағанда. Nowadays people still use telephone. Қазіргі таңда адамдар әлі де телефон қолданады. But most have a smartphone for calling or sending. Оларда sending text message. Яғни оларда телефон бар, оларды смартфондарында қолданады хабарлау үшін немесе жіберу үшін, хабарламаларды. What will communicate be like in 100 years? We wish we know. Яғни болашақта 100 жылдан кейін әңгімелесу қандай болады? Бізде бәрі жақсы болады деп ойлаймын дейді. Жалпы түсінікті болса каналға тіркелуді ұмытпа, комментарийға рахмет деп жазып кет. Енді 3-ші тапсырмаға келдік. 3-ші тапсырмада саған айтады: How does the internet change the way we wish communicate today? Яғни интернет біздің қазіргі таңдағы әңгімелесуімізді қалай өзгертіп жіберді дейді. Бастадық. In the past, people used telegraph machines or carry pigeon to send message. Өткен шақты бұрында адамдар қолданатын еді телеграм машиналарды немесе жіберуші көгершіндерді хабарлама үшін. It was slow and sometimes difficult to deliver information. Ол жай болды және де ол қиын болды жеткізушіге информацияны. Each new generation found faster way to communicate. Әр ұрпақ жаңа жолдарды тапты, жаңа оңай жолдарды тапты, жылдам жолдарды тапты әңгімелесу үшін. Today the internet makes communication very easy. Қазіргі таңда интернет әңгімелесуді жеңіл қылды. We can send message in 1 second, video call or share pictures with friends anywhere in the world. Яғни біз қазір хабарлама жібере аламыз, әр секундтың ішінде видео хабарламалар жазамыз, суреттермен бөлісеміз, қай жерде болсақ та. Communication is faster, cheaper and more interesting than before. Яғни әңгімелесу бізде оңай, жылдамырақ, арзанырақ және қызығырақ болды бұрынғыға қарағанда. The internet has really changed the way we talk to each other. Яғни интернет шынымен де өзгертіп жіберді біздің әңгімелесуімізді бір-бірімізбен дейді.
Енді мына жерде did you know деген информацияны көрдің бе? Осыны аударып жіберейін. Did you know the carrier pigeon Jeremy received a medal for carrying a message that saved over 500 men's lives during World War I? Firstте тасымалдаушы көгершін